Сәлеметсіздер ме? 6 сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Workbook'ын талдайтын боламыз. Бізде 8, 9 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын, себебі 90% оқушылар менің каналымда тіркелмей қарайды екен. Сол себепті каналға тіркеліп кетеміз. Бірінші, exercise 1, read the text. Текстті оқы дейді, then mark the statements true, false or doesn't say. Яғни текстті оқимыз, сосын true, false'ты орындаймыз дейді. Бірінші оқимыз, the traveling school. Do you go on school trips? How often? Well, the traveling school trips are not something special. They are part of everyday school life. Students in this school often travel around the world and learn many things, like the history, culture, and the language of the places they visit. They also do lots of fun after school activities like mountain climbing, whitewater rafting, and kayaking. If you want to have the world as your classroom, this is the school for you. Yani true false орындаймыз. Бірінші, school trips are special occasions at the traveling school. It's false. The second, they often travel to France. It doesn't say. Yani олар Францияға жиі саяхаттайды дейді. Yani ол туралы айтылмаған, doesn't say. Үшінші, they visit different countries. It's true. The fourth, history is not part of their lesson. It's false. They learn the English and the Italian languages. It doesn't say. Students do adventure sports. It's true. Келесі екінші жаттығу, exercise 2. Exercise 2. Unscramble the words to form classroom objects, then use them to complete the sentences. Яғни бізде берілген, түрлі түсті болып берілген сөздерді мына жеті сөйлемге бос орынға қоюымыз керек. Бірінші, Mr. Айбеков writes the new words on the blackboard. Mr. Айбеков жаңа сөздерді тақтаға жазып жатыр дейді. Зәуре threw the paper in the bin. The third, I put my notebook on the desk and started writing. The fourth, the teacher asks Riza to point to England on the map. The fifth, Timur goes to get a dictionary of the bookcase in the corner. The sixth, Alina is sitting on a chair because she is tired. The seventh, Mrs. Karimova uses a projector to show the class a film. Осы сөздерді мына жерге қойып шығамыз, е? Яғни мына жерде сөздегі әріптердің орындары ауысып кеткен, барлығы дұрысталып жазылды екінші жаттығуда. Келесі үшінші жаттығу, exercise 3. Fill in fluid, library, experiment, classroom, area. Осы сөздерді мына бос орындарға қойып жазып шығуымыз керек. Бірінші, I'm going to the library. I need to get a book for my English project. Яғни мен ағылшын проектіме кітап керек болған кезде мен кітапханаға барамын деді. The geography classroom is on the second floor, room 12. География кабинеті екінші қабатта 12-ші кабинетте дейді. Келесі, үшінші, our school has a special area for relaxation. Бізде демалуға арналған мектебімізде арнайы орын бар дейді. Төртінші, when there is a flood, we have to travel around by boat. The fifth, the science teacher shows the students an interesting experiment. Химия пәні мұғалімі оқушыларға қызықты эксперимент көрсетіп жатыр дейді. Жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 9-шы бет, 4-ші жаттығу. Exercise 4, listening, яғни тыңдалым екен. Listen and take the correct answer. Тыңда және тыңдалымда айтылған сөзді белгіле дейді. Бірінші ол A, яғни кітап, book деп айтады. Тыңдалымды тыңдаймыз жақсылап. What has Sam got? Sam'да не бар дейді, яғни кітап, book. Келесі, what is Айдар's favorite sport? Айдардың сүйікті спорты қандай дейді, жауабы A болады. Келесі, үшінші,
What is Damir's favorite school subject? Дамирдің сүйікті пәні қандай дейді. Яғни ол C, музыка пәні, иә. Осы C белгілейміз. Келесі how old is Нұрлан? Нұрлан қаншада дейді. Ол 14-те тыңдалым бойынша 14 C болады. Where is Emma from? Emma қайдан дейді. Яғни жауабы B болады. Осыларды белгілеп шығамыз оқушылар. Келесі бізде 5-ші жаттығу. Match the words to form phrases. Яғни екі бағананы бір-бірімен біріктіріп жазамыз. Бірінші essential equipment болады. Essential equipment. Келесі wooden boat. Wooden boat. Ағаш кеме. Wooden boat. Келесі үшінші busy road. Келесі bright colors. Open space. Special school болады. Мыналарды мына жерден біріктіріп жазамыз. Келесі B. Choose 4 of the phrases above the right sentence using them. Яғни ішінен 4 тіркесті алып, сөйлем құрап жазсақ болады. Мысал ретінде мен мынандай сөйлемдер құрастырдым. My dad has a wooden boat at the lake near our house. Екінші, our school is on a very busy road. Үшінші, there is a lot of open space in the park to play in. Төртінші, my bedroom has lots of bright colors the walls. Яғни осылай сөйлемдер мысал ретінде құрастырып қойдым. Сендер өздерің бірнеше сөйлемдер құрасаңдар болады. Келесі 6-ші жаттығу exercise 6 listen and complete the school timetable. Яғни мектепте өткізетін уақыттарыңды не істейтіндеріңді жазыңдар, сабақ кестесінде де. Бірінші, мысал ретінде жаздым, өздерінің расписанияларын жазсаңдар болады. 9:00-де математика, одан кейін тарих, одан кейін physical education, яғни дене шынықтыру. Келесі география, science, яғни химия, English and art деп осылай жаздым. Мысал ретінде өздерің өзгертіп жазсаңдар болады. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.